Қазақстанның әуе компаниялары билеттер бағасын қайта қарайды. Жуырда жарияланған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауынан кейін бұл мәселеге жіті мән беріле бастады. Енді бұл процесс қалай жүзеге асырылады? Бүгінгі драйвтің кезекті санында айтып беретін боламыз. Ассалаумағалейкум, бізбен бірге болыңыздар. Үкімет әуе билеттерінің қымбат болуының басты себептерінің бірі ретінде әуе паркіндегі ұшақтардың аздығымен байланыстырып отыр. Сұраныс жоғары, бірақ тұтынушылардың талабын орындау мүмкін болмай тұр, дейді жауапты өкілдер. Десе де сен қозғалды. Қазір индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мамандары демалыс және мереке күндері бағаны төмендету мәселесін қарастырып жатыр. Мы наблюдаем в некоторых местах, по некоторым направлениям, такие перегибы. Әуе билеттері бағасының қымбат екені анық. Десе де, бұл салада бәсекелестік жоқ деп айтуға болмайды. Бізде мемлекеттік емес, жеке әуе компанияларының қызметіне рұқсат берілген. Олар өзара бәсекеге түсіп, жолаушыға ең тиімді бағаны ұсынуға тырысып бағуда. Бірақ бір жайтты ұмытпаған жөн. Біздің әуе компаниялары жаңа лайнерлерді сатып алды. Енді оның құнын өтеп алулары керек. Бір себепте осы. Бұл мәселелерге қарамастан қазір бағаны арзандату бойынша тетіктер қарастырылып жатыр. Жуырда оның қорытындыларымен таныстыратын боламыз. Финансовая модель, она позволяет им давать дисконтировать и давать более выгодные предложения. Қазақстандағы жолаушылар ағыны жыл санап артып келеді. 2018 жылы отандық әуе компаниялар 8 миллионға жуық азаматқа қызмет көрсеткен. Көрсеткіштердің ұлғаюы шет мемлекеттерге жаңа әуе рейстерінің ашылуымен де байланысты болып отыр. Ғаламдық трафикпен салыстыруға келмейді әрине, десе де саладағы даму қарқыны қызу деп айтуға әбден болады. Рынок на сегодняшний день в Казахстане авиационный очень бурный, динамичный. Присутствуют различные игроки с различными. Қазақстанның авиациялық нарығы тез дамып келеді. Себебі саланы қаржыландырудың түрлі механизмдері қарастырылған. Мәселен, жуырда елімізде алғашқы отандық лоукостер жұмыс істей бастады. Сәйкесінше жаңа лайнерлер сатып алынды. Олардың бәрі ұшу қауіпсіздігі талаптарына сай келеді. Мысалы, Нұр-Султан қаласынан Алматыға билет бағасы дер кезінде алса, 10 000 теңге тұрады. Бұл шамамен 28 доллар. Яғни, 1000 шақырымдық қашықтыққа бұл өте тиімді. Порядка 28 долларов – это очень шикарное предложение на маршруте свыше 1000 километров. Әуе паркын жаңарту мәселесі әрбір компанияның басты мақсаты. Себебі ұшақтар жаңа болса, сәйкесінше оларға техникалық күтімді жиі жасаудың қажеті болмайды. Яғни, қаржы бір шама үнемделеді. Қазақстандық лоукостер жыл соңына дейін тағы екі жаңа ұшақ сатып алуды жоспарлап отыр. Тағы бір отандық әрі әуе компаниясының паркі MS-21 деп аталатын 10 шағын ұшақпен толығады. Имеются большие планы по оснащению, переоснащению воздушного флота Казахстана у всех, практически у всех авиакомпаний. Есть программа переоснащения у... Еліміздің барлық әуекомпаниялары жақын жылдары жаңа ұшақтармен толығады. Осы ретте билет бағасының өсімі байқалады деп болжап отырмыз. Десе де өзара бәсекелестік бар болғандықтан, ірі және шағын әуекомпаниялары тарифтерді реттейді деген үміттеміз. Баға қымбат болса, жолаушылар да одан бас тартатыны анық. Сондықтан баға саясаты әрдайым бақылауда болады. Отандық әуе компаниялары ұшақтарды шетелден сатып алады. Себебі өзімізде ондай өндіріс жоқ.
ұшақтар шетелдік валютамен алынады. Яғни қаржы жағынан ауыртпашылық көп. Министрлік тарапы әуе компаниялар басшыларымен бірлесіп, ортақ шешім табады деген ойдамыз. Нужно проделать определенную работу для того, чтобы добиться поставленных результатов. Қазақстанның авиация саласын дамыту мақсатында тасымалдаушы компанияларға субсидия беру механизмдері қарастырылған. Сондай-ақ шетелдік компанияларға қосымша құн салығын қайтару жүйесі де жұмыс істейді. Бұл шаралар алдағы уақытта да жетілдіріліп, тарифтерді реттеу ісіне оң ықпалын тигізеді, дейді сала мамандары. Полицейлерге таяқ пен ысқырық қайтарылды. Бірінші қыркүйектен бастап жол қозғалысын реттейтіндердің жезл қолдануына рұқсат берілді. Өткен айда полицейлерге ала таяқты қайтару жөнінде ұсыныс түскен. Енді міне бірінші қыркүйектен бастап тәртіп сақшылары аталған құралды тәуліктің қараңғы мезгілінде және ауа райы нашар кезде жол қозғалысын реттеу үшін пайдалана алады. Ала таяқпен бірге ысқырықтар да қайтарылды. Ішкі істер министрлігі баспасөз қызметінің хабарлауынша, таяқтар көлікті тоқтату үшін қолданылмайды. Жылдамдығы сағатына 490 шақырымға жеткен Bugatti Chiron-ды сатып алуға болады. Суперспорт 300 плюс атты суперкар шектеулі тиражбен шығарылады. Volkswagen AG-дің сынақ полигонында Bugatti Chiron жылдамдығын сағатына 490 километрге дейін арттырып, рекорд жасаған болатын. Әрі компанияның бұл жетістікпен пайда табу мүмкіндігін құр жібермейтінде сол кезде белгіледі. Енді міне Bugatti атауында Суперспорт 300 плюс қосымшасы бар сериалы Chiron-ды көпке таныстырды. Көліктің 30 данасы жарық көреді деп жоспарланып отыр. Жаңа үлгі әдеттегі Chiron-нан күрделі аэродинамика бастырығымен, өзге газ шығару жүйесімен, жаңа дөңгелектермен және жетілдірілген күшті құрылыммен ерекшеленеді. 4 турбокомпрессоры бар 8 литрлік W16-ның берілісі шамамен 100 күшке артық. Bugatti клиенттік Суперспорт 300 плюс көліктерінің электронды жылдамдық шектегішпен жабдықталғанын айтты. Бірақ жылдамдығының нақты қай межеде шектелетіні әзірге белгісіз. Гиперкардың бағасы 9 миллион доллардан басталады, яғни 4 миллион долларға жуық. Қытайда бізге акцент ретінде танымал Верна седанының рестайлингі ресми таныстырылды. Чэнду автосалонда жаңартылған Hyundai Верна көпке көрсетілді. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің тұрғындарына бұл үлгі акцент және солярис атауларымен таныс. Көлік айтарлықтай өзгерген, үш кішірейген артқы шамдары ерекше көзге түседі. Бұл өзгерістердің барлығы седанда 25 мм-ге ұзартты. Ал салонда мультимедиалық жүйенің ұлғайған экраны мен цифрлы аспаптар панелі көз тартады. Верна қақпағының астына бір ғана күшті құрылым, 100 аттың күшін беретін 1,4 литрлік атмосфералы қозғалтқыш орнатылған. Ол 6 сатылы механикамен және автоматпен жұптаса жұмыс істейді. Жаңартылған көліктің Қытай нарығындағы сатылымы 2019 жылдың соңында басталады. Ал біздің елге оның қашан жететіні әзірге белгісіз. Авто және теміржол техникаларына қатысты өзге тың ақпарды хабар 24 арнасының ресми сайтынан іздеп табаластар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.